Қарт Қаратау етегінде орын тепкен Кентау қаласы жыл өткен сайын ажарланып, күн өткен сайын көркейе түсуде. 64 жылдық тарихы бар кенді қалада құрылыс жұмыстары қарқын алған. Бұл жұмыстар қала келбетіне одан әрмен көрік беруде. Мәселен, жастар жылы аясында қолға алынған жобалардың бірі қаладағы жастар саябағын абаттандыру, көріктендіру жұмыстары. Бұл мақсатта қазынадан бөлінген қаржы көлемі 150 миллионды құрайды. Құрылысшылар тапсырманы уақытында тапсыру үшін еңбек етуде. Кіреберіс қақпасынан бастап спорт алаңшалары аптап ыстықта жаныңа жайлылық сыйлайтын субұрқақтарға дейін жаңаруда. Бір сөзбен айтқанда, қала тұрғындары мен қонақтары кешкісін таза ауамен тынығып, табиғат аясында серуен құру үшін қолайлы жағдай жасалмақ. Мердігер астаналық МК Корпорейшн жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мамандары құрылыс жұмыстарын қараша айының соңына таман аяқтаймыз деп отыр. Аталған саябақта қала жастарының бас қосып, бос уақытын тиімді пайдалануына арналған ауқымды шаралар өтетін ерекше әрі маңызды орынға айналмақ. Жерді тегістеу, алаңдарды тегістеу, сосын кейін мынау үш жолақ жол болады, ортасынан өтетін, екі жағынан өтетін сол жолдардың бәрінің уже параэлбиттері қойылып, брусчаттері салынып жатыр. Мынау орталық қазір көріп тұрғаныңыздай, мынау орталықтың уже параэлбиттерін бастап жатырмыз. Су құбырлары, фонтанға баратын солар, жаңағы көк шөптерге баратын су құбырлары, солардың бәрі қазір жүргізіліп жатыр. Қазір таңда футбол алаңы, одан кейін баскетбол алаңы, теннисный корт, велотрек, скейт-дром, настольный теннис, осындай снарядтар болады ішінде. Мына орталық алаңда екі бетте жаңағы мынау адамдар жүретін жол, одан кейін ана шаңырақ мынандай болып қайтадан өзгертіледі, қапталады бәрі. Сол астамдау жұмыстарымыз осы біз жүргізіп жатқан. Қалада автожолдармен қатар көпқабатты үйлердің ішкі жолдарының сапасын жақсартуға да аса мән беріліпті. Бұл бойынша 9 тұрғын үйдің ауылларын жарықтандыру жұмыстары толықтай жасақталуда. Логинов, Құралбаев, Рысқұлов көшелерін орташа жөндеу жұмыстарымен қатар Яссауи даңғылына аяқ жол салу жұмыстарымен Еркін Сенім жауапкершілігі шектеулі серіктестігі айналысуда. Ал Сейфуллин, Яссауи, Құнанбаев, Панфилов, Момышұлы, Әл-Фараби, Бекенов, Уәлиханов көшелеріне облыстан қаржы бөлініп жол жөндеу жұмыстарын Мердігер Базиска жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізуде. Алғашқысы қазан айының ортасында, кейінгісі қараша айында аяқтауды жоспарлап отыр. Тау қаласының жол көлік желісі 133 көшеден тұратын 96 шақырымды құрайды. Бұл ретте ағымдағы жылы Кентау қаласының жол инфрақұрылымын дамыту мақсатында облыстық бюджеттен 1 миллиард 200 көлемінде және облыстық субвенция көлем есебінен 350 миллион теңге қаржы қаралған. Бұл жұмыс, бұл қаржыларға 7 көшені былайша айтқан кезде бордюр, лоток бәрін алмастыру қарастырылған және 3 көшеге жабындысын жаңарту жұмыстары қарастырылған. Осы жұмыстардың барлығы Құдай қаласа алдағы уақыттарда осы қараша айының 31-іне дейін аяқтау жоспарланып отыр. Оларды ең алғаш келесі жылдың жоспарын ұйымдастыру барысында өзіміз аралап, бірінші перспективадағы үлкен орталық көшелерді жөндестіру қарастырылады. Сонымен қатар қала орталығы мен елді мекендерді байланыстыратын аудандық маңызы бар жолдар дейміз, соларды бірінші кезекте жөндеу қолға алынатын болады. Осы жылы 5 қабатты 3 тұрғын үй пайдалануға беріліп, кезекте тұрған 180 отбасы баспаналы болды. Сейфуллин көшесі Қонаев даңғылы бойынан 120 үйдің құрылыс жұмыстары аяқталуға жақын. Ал қазіргі таңда Шоқан Уәлиханов көшесі бойынан жалпы аумағы 33470 шаршы метрді құрайтын 10 дана 60 пәтерлі тұрғын үйдің құрылыс жұмыстары жүруде. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша жүзеге асып жатқан нысан жұмысына 2 миллиард 500 миллион қаражат бөлінген. Қабатаралық жабындарын жауып, өрлеу жұмыстары жүріп жатыр. Биыл берілмейді ғой сонда? Нысан жоспар бойынша 2020 жылға өтпелі. Негізінде біз жыл соңына дейін 7 тұрғын үйді тапсыруға жоспарлаудамыз. Әлеуметтік нысан бойынша біздің Кентау қаласына қарасты 3 ауылдық округте 3 мектептің құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Онда 2 нысан 2018 жылдан өтпелі. Бір нысанның құрылыс жұмыстары 2019 жылы басталды. 10 тұрғын үйдің ішінде 2 үйдің құрылыс жұмыстары осы салада 18 жылдық тәжірибесі бар әлдегей компаниясына тиесілі. Мамыр айында басталған құрылыс нысанының басында 75 адам жұмыс атқаруда, оның 25-і жергілікті тұрғындар. Бүгінде 80%-ға жуық жұмыстары аяқталған. Жоспар бойынша келе жатырмыз, дәл қазіргі уақытта 80% жұмысын аяқтап
өткізуге дайынбыз Құдай қаласа. Но бірақ объект переходящий болғандықтан келесі жылға береміз. Әр домда, әр үйде 60 пәтерден бар. Бір бөлмеліктер, екі бөлмеліктер, үш бөлмеліктер, вообще. Жаңа көпқабатты үйлерді салумен қатар кентаулықтар тозығы жеткен үйлерді де назардан тыс қалдырмапты. Бұл мәселені тұрғындармен ақылдасқан түрде өңірлерді дамытудың 2020 бағдарламасы аясында шешіп келеді. Бағдарлама аясында соңғы 2 жылда 44 үй күрделі жөндеуден өткен, ал биыл бағдарлама 2 кезең бойынша жүзеге асуда. Соның нәтижесінде қаражат бөлініп, жалпы 44 үйдің жертөледегі жылу, кәріз су, ауыз су жүйелерінен бастап, шатырларына дейін жаңартылуда. Пластик терезелер орнатылып, қабырғаларын әрлеу жұмыстары жүруде. Осылайша кентаулықтар тағы 2 жылдың ішінде тозығы жеткен 147 үйді кезеңге бөліп, қаладағы ескі көпқабатты тұрғын үй ғимараттарын толықтай жаңартудан өткізбек. Ол үшін тұрғындар 15 жыл бойы пәтерінің көлеміне қарай қалтасындағы ең кем дегенде 1500 теңгелерін қайып, үстеме ақысыз төлеп тұрулары тиіс. Қала ауылдар бойынша 364 көпқабатты тұрғын үй бар. Қала бойынша 330 көпқабатты тұрғын үй бар, ауылдарда 34 тұрғын үйлер бар. Оның ішінде бізде жаңа түгендеу жұмыстар жүргізу барысында осы қала ауылдар бойынша, яғни 226 көпқабатты тұрғын үй жөндеуді қажет етеді деген анықталды. Осыған сәйкес бізде 2014 жылы бағдарламаға сәйкес 9 көпқабатты тұрғын үйдің шатыры жөндеуден өткен. 2017 жылы 35 көпқабатты тұрғын үйдің, яғни толығымен шатыры, кіреберісі, қасбеті және жертөлесі жөндеуден өтті. Осы жаңа тұрғындардың келісімдеріне сәйкес 2019-ші, яғни биылға 44 көпқабатты тұрғын үй жоспарланды бізде. Жоспарланған 44 көпқабатты тұрғын үйдің бірінші кезеңде 14 үйге қаржысы 300 миллион қаржысы бөлініп облыстық бюджеттен, толығымен жөндеу жұмыстары бітіп, жаңа шатыры, кіреберісі, қасбеті, жертөлесі толығымен жөндеуден өтіп, қазіргі таңда өткізу жұмыстары жүргізілуде оны. Қалған екінші кезектегі 30 көпқабатты тұрғын үй, оның қаржысы бөлініп, облыстық бюджеттен 774 миллион қаржы бөлініп, қазіргі таңда өндіріс кестеге сәйкес жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Біздің осы жоспарға сәйкес 226 көпқабатты тұрғын үйдің енді қалған 147 үйі, яғни 2020 жылға 74 үй, 2021 жылға 73 үй жөндеу жоспарланып отыр. Сонымен қатар ағымдағы жылы қалада алғаш рет 5 көпқабатты тұрғын үйдің ауласы абаттандырылды. Құны 66 миллион теңгені құрайтын жобаға заманауи үлгідегі балалар ойын алаңшалары мен спорт алаңшалары кіреді. Спорт площадка бар, оның балалар ойын алаңшалары бар. Одан кейін ана көптеген нелер бар, элементтер қойылады бар. Өздеріңіз қазір аралап көресіздер, бәрін түсіндіріп. Мұндай жаңашылдықтармен қаладағы құрылыс нысандарының жүргізілуіне әсіресе тұрғындар қуанышты. Соңғы жылдары мұндай жұмыстарды көрмегендіктерін айтып, жасалынып жатқан жұмыстарға ризашылықтарын білдіруде. Осы Кентау қаласында 75 жыл болды. Тұрбатырмыз, қиыншылығында көрдік, жақсылығын енді көріп жатырмыз. Рахмет басшыларға, көшелер жөндеп жатыр. Қарттарға әлия нені жасап берді. Сосын жолдар жөнделіп жатыр. Қазір барлығы жақсы, тамдардың бәрі үстері жабылып жатыр. Көп-көп рахмет осы басшылардың бәріне. Соңғы жылдары қалада ұлт денсаулығына ден қоя бастағанның айқын көрінісі болса керек, тұрғындардың денсаулығын түзу үшін соңғы үлгідегі жабдықтармен қамтылған емхана бой көтерген. Емханаға 1,5 миллиард теңге қарастырылып, 2017 жылы қазан айында құрылыс жұмыстары басталып кеткен болатын. Жоспарға сәйкес биыл қараша айының аяғында таман іске қосылмақ. Стратегиялық нысанның құрылысы 90%-ға аяқталып отыр. Благоустройство қазір жаңа көгалдандыру жұмыстары, ішкі әрлеу жұмыстары уже аяқталуға жақын. Шамамен осы бір айдың көлемінде бітіруге жақындап қаламыз. Бітіреміз деп ойлаймын енді. Осы қараша айына дейін лифтілердің бәрі монтаж жасап қойылған. Енді құрылыс оборудованиелердің бәрін монтаж жасау керек болып тұр қазір. Заманауи құрылғылармен жабдықталған ғимарат қаладағы алдыңғы қатарлы емдеу мекемелерінің біріне айналмақ. Нысан ашылатын болса, бұған дейін ескі ғимаратта тәуелді болып келген тұрғындардың түйткілді мәселесі оң шешімін таппақ. Себебі бұрынғы ғимаратта 150-200 адамды қабылдайтын болса, жаңа медициналық орталықта мамандар бір мезетте 500 адамға дейін қабылдай алады. Бәрі электронды болды жалпы. Қазір енді сәл жеңілдік болады көбісіне. Бәрі тездетіп қабылдап, приемдарды бәрі врачтар. Қазір енді ескі зданияда ондай мүмкіндік жоқ бізде.
адам саны көп, қабылдайтын күніне 500 кемінде. Қарнақтағы 11-ші Ақын Тума атындағы мектеп 2004 жылы бастауыш мектеп болып салынған. 2009 жылы 9 сыныптық мектеп болып қайта жасақталды. Алғашында 50 бала білім алса, бүгінде оның саны артып отыр. Аядай ғана бөлмелерде 212 бала ұстаздардан дәріс алуда. Білім алушылар санының өсуіне байланысты ауылда жаңа бір мектеп қажеттілігі туындаған. Сондықтан 2018 жылы мамыр айынан бастап ескі ғимараттың жанынан типті үлгідегі жаңа ғимарат бой тіктеді. Мердігер Базиска құрылыс компаниясы тарапынан құрылыс жұмыстары уақытылы толықтай дерлік аяқталған. Енді ауыл балалары да өзгелер секілді іші кең әрі жарық сыныпта отырып білім алатын кез алыс емес. 2090-нан бастап соңғы технологияларды пайдалана отырып, заманауи үлгідегі ғимаратта білім дәрімен сусындайтын болады. Жаңа білім ордасында асхана, спорт зал, мұғалімдер бөлмесі секілді тағы да басқа жағдайлар қарастырылған. Қазір таңда енді 2019 жылғыда үш жерде 300 орындық мектеп салынды. Енді қашан берілетін белгісіз әлі біз білмейміз. Енді бұл мектеп полный бар нәрсемен жабдықталған. Қазіргі заманмен, технологиямен, инновациямен, интернет барлығы бар, ыстық тамақты отдельный болады барлығы. Ендігі мәселе, бұл кезде Ақын Тума негізгі орта мектебінде 3 шақырым анауда, километр жағынан подвоз бар, осы жерге оқытылады. Басқа мектептерден келіп осы жерге оқытылатын болады. Шекербұлақ елді мекеніндегі Мұстафаева Жұмакүл шаруа қожалығы 2014 жылдан бастап жылжай ісімен айналысып келеді. Бүгінде алғашында 1 гектардан бастаса, бүгінде жер көлемін ұлғайтып 3 гектарға дейін жеткізіп отыр. Өнім көлемі жыл сайын арта түсуде. Соның нәтижесінде айналасындағы ауылдардан өзге аудан қалалар сонымен қатар еліміздің Атырау, Ақтау секілді қалаларына жөнелтеді екен. Голландияның директор тұқымды қиярдың бағасы қалтаға қолайлы дейді алып кетушілер. Бір келі қияр небәрі 100-150 теңгеден саудалануда. Сонымен қатар жылжай иесі 30 адамды жұмыспен қамтып отыр. Олардың орташа жалақысы 60 мың теңгені құрайды. Кәсіптің көзін тапқан шаруа болашақта жер көлемін ұлғайтсақ дейді. 1 гектардан бастадық 2014, 2017 тағы 1 гектар қостық, 2018 тағы 1 гектар қостық. Қазір 3 гектар болды. Қарнақ ауылында Яс Несе деген корпорация бар, содан несе алып, содан бастадық. Табысы қалай? Жақсы. 1 гектардан жылына 240 тонна аламыз сол жобада. Қанша рет егесіз? 2 рет егеміз. Қиярдан басқа не бар? Болгарский бар. Сосын енді ауыстырып егеміз. Жылда қияр биыл егілсе, келесі жылы қызанақ, болгарский. Кентау қаласы тұрғындары көгілдір отынмен қамтылатын кезде алыс емес. Бұл мақсатта бюджеттен қажетті қаржы бөлініп, тиісті жұмыстар атқарылуда. Жоспармен жүріп отыр, бұл үш кезеңге бөлінген, қазір үшінші кезең басталды. Енді сол ең басты магистратура нелерді қорғыларды өткізсек, одан кейін үйлерді қосу оңай. Үйлерге тартып қойды? Тартып қойды, қазір үйлердің жанына нелерді қосылатын құралдар бар. Дайын болады жылдың аяғына дейін. Ауылдағы тұрмыстық жағдайды жақсарту үшін 16 ауылдың 9-ы ауыл ел бесігі жобасына кірген. Бұл мақсатта ауылдардың 3 жылдық даму жоспары жасақталуда. Журналистермен кездескен Кентау қаласының әкімі Дәурен Мақажанов кездесу барысында қалада атқарылып жатқан бірқатар мәселелерге тоқталып өтті. Тағайындалғанына 6 айға жуықтаған қала басшысы тілшілердің интернет мәселесі, жұмыссыздықты жою мақсатындағы жұмыстардың қалада жүзеге асуы бойынша қойылған сауалдарына жауап берді. Түркістанға кіре берісті, ол да типовың территориясы, жаңадан бір автовокзал салынды. Ол бастамасы деп айтуға болады. Себебі сол автовокзалдан барлық Қазақстан түкпір-түкпіріне жететін автобустар шығады. Бірақ ол автовокзалға енді ауылдардан қатынайтын автобустар түс көзіміз керек, маршруттар бекітті. Сондай да бір автовокзал кішідегі Кентау қаласында да салынады деп жоспарлады. Түркістан қаласынан енген 12 ауыл тұрғындары жұмысын бітіру үшін
қаладағы орталыққа келуі тиіс. Шалғайдағы тұрғындардың бірден бір мәселесі де осы. Екі ортағы жолаушыларды тасымалдайтын бұл мәселеде кездесуде журналистер тарапынан сауал ретінде әкімге жолданды. Кентау қаласына қарасты Қарнақ ауылында киелі жерлер көп, солардың бірі біз дәл қазір тұрған 1000 жылдан аса тарихы бар тұтағашы. Бұл жерге келушілердің саны да жыл сайын өсіп келеді. Өздеріңіз көріп отқандай, бұндай тұтағашының 3 нұсқасы болған екен. Екеуі өртеніп, міне соңғы осы бір ғана ағаш қалыпты. Бүгінде тұрғындар осыны сақтап қалу үшін барынша тірлік атқаруда. Мұнда келушілердің саны да жыл сайын арта түсуде. Өздеріңіз көріп отқандай, бұл жерлер ортасы бөлінген, қазірде қорап жатқан байқасақ болады. Дегенмен де киелігі осы шығар, анау жерде жапырақтары жасыл желікке оранып тұр. Имам Бахли дейтін пайғамбардың соңғы сахаба болған адам келіп осы жерде дінін тарқатқан Средиазияға. Сол кезде қазық қылып қаққан екен. Атын байлайын деп, сол ағаш көгеріп мынандай тұтағаш, үлкен тұтағаш болып шықты. Астында тірек қыламыз, басқа қыламыз, соны сақтап қалайық деп отырмыз. Осы толқын деген жігіт екеуміз жүгіріп жүрміз осыны істеп. Жеке өздеріңіз тараптарыңыз? Иә, мына жол 400 метр жолды өзіміз істедік мына. Мынаның бәрін өлшер, берлер шеңгелді зарып алып кеткен анадай тікенек. Соның бәрін тазалап ана ағаштарын мына тұтын айланасты ағаштарын бәрін тазалап, соны өзіміз істері не қылып істейміз. Кентау қаласы бұрындары шетте орналасып, назардан тыс қалып келген еді. Түркістан облыс орталығы болғалы қос қала енді бірге дамымақ. Бұл мақсатта арнайы жобалар әзірленіп, жоспарлар түзілуде. Қай салада болмасын, алға ілгерілеушілік бар. Демек, кенді қала тамырына қайта қан жүгіріп, үлкен өндіріс ошағына айналатын күнде алыс емес секілді.